Маке. Сіз мені түсірмей ақ қойсаңыз болады. Бұл осы. Ассалаумағалейкум қазақ елі. Біздің Boston KZ каналымызына қош келдіңіздер. Бірінші видео подкастымызды бастаймыз. Тақырыбы Америкадағы бизнес 2023. Ал, бисмиллах. Егер де Америка жайлы өмірі, бизнес жайлы білгілеріңіз келсе, батырманы басып, тіркеліп, лайктарыңызды аямай жіберіңіздер. Бүгін бізде досым Мағжан қонақта болады. Жалпы Мағжан жайлы Бостондағы барлық қазақтар біледі. Оны кейде MJ дейді, Мак дейді. В общем, танымал тұлға. Мағжан, қош келдің. Мағжан, өзің жайлы таныстырып кетсең. Достар, бәріңізге ассалаумағалейкум. Алдымен бірінші Мұрат, брат. Рахмет саған осылай шақырып, осындай подкастты бірге жасап отырғаныңа өте қуаныштымын. Сәті болсын. Ал енді достар, өзім туралы кішкене ғана таныстырып өтейін. Осы соңғы 10 жылда Бостонда тұрып жатырмын. Осыдан 3 ай бұрын, 4 ай бұрын оқуды бітіріп жатырмыз. Бірақ арғы жағым Маңғыстау облысы, Ақтау қаласының азаматы. Сол жақта өсіп, тоңып, арманымызды сөйтіп Америкаға алып келген болатын. Енді өзім туралы болса сол, магистратураны бітірдік. Алла деп өте қызық тәжірибелерін беріп жатыр. Енді міне, аманшылық болса, елге деген жоспарларымыз бар. Мағжан өте қарапайым ғой. Магистратураны бірден 2 университеттен бітірген тұлға, Саффолк университеті және Гарвард университетінен өте білікті маман деп айтуға болады. Рахмет, Мағжан. Жаңа сен айтып өттің, яғни Америкаға алғаш рет қашан келдің? Алғаш рет жаңа айтқандай 10 жылдай болды, яғни 2013 жылы алғашқы қадам болды осы Американың төріне келген. Оның алдында 2-3 рет визаның алынбаған оқиғалар болған, бірақ әйтеуір бисмилля деп Алланың қалауымен 2013 жылы Америкаға келдік. Керемет. Мағжан, жалпы Американың қандай штаттарында болдың? Тұрдың? Негізі өте жақсы сұрақ. Тұрған уақытында айтатын болсақ, енді әрине бірінші уақытым осы Бостон жақ болды. Содан кейін екінші семестрде бізде мұғалім айтқан болатын, батысқа барып көріңдер, батыстың салт дәстүрін көріңдер деп мен айтқан болатын. Бәрі бір емес пе деп мысалы. Негізі олай емес екен, сөйтіп Калифорнияға тұрған болатынбыз, яғни бір 6-7 айдай. Сонда бір семестр оқып, ағылшын тілін оқып жатқан жылдар болды ғой. Сөйтіп бір енді ұзақ жол сол Калифорния деп айтуға болады. Екінші тұрғаным осыдан 2 жыл бұрын Техасқа бір проекттермен барған болатынмын. Техаста да тұрып көрдік, жазды да өткіздік. Достар, Техасқа баратын болсаңыздар, жазда бармаңыздар. Сол 2 штатты айтуға болады, ұзақ тұрған. Ал былай толығымен айтқан кезде бір 30-дан астам штаттарда болдық қой, саяхат ретінде. Жалпы Американың біраз жерлерінде болдым, салыстырмалы түрде көрдім дейсің ғой. Енді, сонда получается, Бостонда қалуының себептері және артықшылықтарын айтып жүрсен онда? Негізі, Бостонның себептері ол енді достар студент болғаннан кейін оқу осында болды. Сол жағы, сосын енді ауысып кетуге болады, мен достарым болған, ауысып кетіп, сонда оқып, ары қарай жалғастырып. Білмеймін, келгеннен бастап Бостонның бір өзінің характері болды. Біткен бір характері, осы жерде дама, осы жерде өзіңнің ойыңды жина деген бір сезім берген. Сөйтіп, осы Бостонда қалған болатынмын. Әрине, оның себебісі мен Қарағандыда оқыдым ғой, кезінде Қазақстанда. Астанада оқыдым, ол жақтың ауа райы салқын, сол аязға шыдап, ұнап қалған ғой. Ақтаудан келгесін біз ыстық ауа райдан қашқым келген. Сөйтіп, Бостонның ауа райы сондай бір өзі ерекшелігі бар. Кейде жаңбыр жауады, кейде салқын болады, кейде жылда болады. Жақсы болды ғой деп, Бостонда қалайық, осы жақта үйренейік, білімді бастап кеткен болатынбыз. Жалпы perfect fit болған екен ғой. Маңғыстаудың теңізі, Қарағандының салқыны бар. Бостонда бізде теңіз де бар, салқыны да бар, қысы да бар.
Я мағжан, келесі сұрақтың кезегі, компания ашқанда құжаттармен қандай қиындықтар туды? Енді біз өзіміздің немізді айтатын болсақ, саламызда ол жерде бір тариф деген болды. 20 шақты парақшада мекеменің толықтай басына аяғына дейін ақпарат енгізу керек болды. Яғни ол әр бетте мекеме неме айналысады, сосын андай қарбалас күндер болады ғой, көшудің айналасында. Сол жерде сіздер неше аласыздар, қарбалас болған кезде ол уақытта рейдтеріңіз неше болады, бәрін жазу керек болды да, мысалы. Бұл жерде адамдарға түсінікті болу үшін сіздердің қазір бизнестеріңіз мувинг саласында ғой, сол мувинг бойынша болып тұр ғой, иә? Жаңа танымал осы Американың төріне келетін қазақтардың бірі сол мувинг қой. Соның айналасында біз өзіміздің басынан аяғына дейін былай скрач дейді ғой, мына тырнақпен ондай сөз бар ма, жоқ па білмеймін. Былай айтып, кәдімгідей өзің құрасың ғой. Сөйтіп еш жерден көңіл бөлмей, ешкімнің затын алмай да идеясын. Сондай жасаған болатынбыз бастап. И сол кезде сол жаңа 20 шақты тарифті жасап отырған кезде ол жаңа бірінші нелері ғой, маған берген қиындықтары құжаттардың да. Сол 20 парақшаны отырып жазып күн-түн терлеп тағы да басқа, соны бітіріп болғаннан кейін оның шаблондар бар екен ғой. Бірақ өтті. Жаңағы бұл жерде қызығы құжаттарды бәрін тапсырып болғаннан кейін арнайы жеріне барасында қолыңды көтеріп, былай жаңа жазғаның бәрін шын адал жасаймын, осымен жүрем деп айту керек екен. Мен бұл жерде қосылып айтып кетейін. Бұл жерде компания ашу мен лицензия алу деген бар ғой. Мен ойымша сен қазір лицензия жайында талқылап қостың ғой деймін, иә? Оны да қазір қосайын деп жатырмын. Екінші қиындығы сол болды ғой. Яғни оны алу үшін орысша айтқан кезде страховка немесе ағылшынша иншуранс дейді ғой. Сол страховка жағы қалай? Кепілдеме. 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 Сол кепілдеме жағы өте қиын болды. Себебі ол мекемеге кепілдеме алу керек, командаға кепілдеме алу керек, грузовикке кепілдеме алу керек, оның ішіндегі заттарға да бәрі болу керек екен ғой. Біз мәссаған деп сөйтіп әрбіреуіне звондап, әрбіреуіне хабарласып, біраз уақыт кетті. Енді шыны керек болса, соңы жемісін әкелді ғой. Әйтеуір шешіп тауып жолда. Ең бастысы сол болған екен. Жақсы. Негізі, ол мен де өз басымнан өткен жағдайды айтайын. Кішігірім өздерінің арнайы сайттары бар екен компания ашуда, толтыратын ашам деген адамға ол сайттан бір-екі сұрақтар қояды, соны толтырып жібере саласың. Компания ашу жалпы мен қиындық көрмедім. Өте жақсы. Соңғы уақыттарда сол ғой. Баяғындай сіз бір жерге барып, қағаз толтырып, қатарға тұрмайсыздар. Бір жақсы қазіргі заманның осы несі деп ойлаймын, сол даму деп айтып, болашағы шығар. Сіз 2 сұрағын жауап бересіз, мұр айтқандай. Бәрі сізге дайын. Ондай агентстволар аз-маз өзінің қызметін алады, бірақ ол соған тұрады да. Қиналып, қатарда жүргенше ойбу деп шаршап. Жақсы, рахмет. Ал енді мен келесі сұраққа жол берсем, қазір сенің ойыңша Америкадағы қазақтар арасында ең танымал 3 топ бизнес? 3 топ бизнес. Енді біріншісі ол жұмбақ болмайды ғой, яғни өздеріңіз айтқан мувинг қой. Енді мен өзімнің танитын көптеген достарым бар, соның айналасында жүретін. Сол үшін мен үшін ол мүмкін басқа біреу үшін олаймын, мен үшін мувинг деп айтуға да болады. Көшудің айналасында, халық бұнда көп көшеді ғой. Бізде кезімізде намадтар дейді ғой. Сол сияқты қазір көшпенділер керісінше американецтер өздері көшпенділер болып кеткен ғой. Сөйтіп қазақтар соны түсініп, сол бизнестің айналасында көп жүр. Бұл жерде олар компанияны да ашады, и сол компанияда да жұмыс атқарады ғой. Иә, толықтай. Жаңа енді пысық жігіттер бар ғой арамызда. Мен дейсің ғой арасында. Мен қасында партнеріміз.
Енді жалпы солардың қатарында кіріп тұрмыз деп қояйын ба, ұялмай дейсің ғой достар, енді кейбір сөздерін естіп қойма. Енді шыны керек болса, ашқысы келетін адамдар аша алады. Ол жерде ешқандай қиындық жоқ. Ең бастысы көрейінші, дәмін көрейінші, тырысайыншы десеңіз, бәрі оңай болады. То есть біріншісі moving. Иә, сол біріншісі. Екіншісі, енді шыны керек болса, ол менің ойымша көліктің айналасы сияқты. Яғни осы жақында алғашқы Бостонда өзімнің достарымыз үлкен бір жерде ғимаратта көліктің несін ашқан болатын, жаңағы бизнесін, дилершипін. Толықтай айтқан кезде әр штатта бір-екі қазақтар бар, айналысып кәдімгідей крупный үлкен жобада осы бизнесті қолға алғандар. Сол екіншісі. Үшіншісі, менің ойымша ол білмеймін шын ба, шын емес па, қателесу мүмкінмін. Бірақ ол жерде екі бизнес ойыма келіп отыр. Енді бірінші ол жаңағы грузовиктермен тасиды ғой заттарды. Дальнобойщик дей ма, мысалы. Яғни көліктерді тасиды. Ол жаңағы мувингке қатысы жоқ. Ол кар холлер сияқты ғой, автовоздармен тасиды. Сондайдың айналасында мен көптеген жақында естігенмін, көріп жүрген достарым бар, айналасып соның айналасына кіріп кеткендер бар. Соның бәрі түбі сол Чикагода бәрі сонда толып жүр екен да, қазақтар өздерінің кәсібін ашып, айналасып жүр екен. Керемет. Ал енді Мағжан, сен Америкада 10 жылдай болдың, тәжірибең көрініп тұр, бизнес саласында болсын, басқа да үлкен рахмет. Енді сен қазір Қазақстанда жүрген қаншама қазақ отбасылар бар. Осында келерде қандай бизнес ашуға кеңес берер едің? Сонда келе сал бизнес ашқанды қалайсың ба, әлде бірінші бір арнайы периодтан кейін ба, уақыттан кейін қалай? Мен ойымша бізді көріп жатқан көрермендер, ол Америкада жүргендер болуы мүмкін, Қазақстанда болуы мүмкін. Олар Қазақстаннан дайындалып келсе болады да, мысалға ойланып, жаңағы мувинг болатын болса, мувингті немесе кейтеринг бар, немесе жаңағы да басқа да көптеген сервистер бар ғой, соғыларға өзің қандай кеңес бересің деген ғой. Жалпы біздің енді жаңа оқыған маманның тілімен айтқан кезде екі түрі бар екен да. Сол түрге түсіп қалмау үшін сол бірігінен түсу керек та. Яғни келген азаматтар бизнесін ашқан кезде ойланбастан ашып кеткенін қалаймын. Яғни жаңа осы екі терім бар да. Біреу action немесе motion дейді да. Яғни actionдер олар келе салып бір-екі аптадан кейін, бір айдан кейін ашты да бизнесін мысалы. Екіншілер моушндар ойланады, анализ жасайды, бүйтеді, сөйтеді, өздерін ауыртады, бастары ауырады, тағы да басқа, соңында ашылмай қалады. Сол неге түспеген жөн деп ойлаймын. Достар, если кәсіп ашқыңыз, жоспарларыңыз болса, оны ұзаққа қалдырмай, сол энергиямен ашып кеткенді қалаймын. Керемет, рахмет. Ал Мағжан сияқты әрбір қазағымыз өз жолын тауып, бизнесін бастап, өз мақсатына жете алады. Мағжан соның дәлелі. Ал сіздер бізге қолдауларыңызды көрсетіп, біздің каналымызға тіркеліп, лайктарыңызды басып, комментарийларыңызды бөлісіп кетсеңіздер үлкен рахмет. Ал келесі видеода кездескенше рахмет.